Сәлем, достар! Бүгін біз сендермен өте дәмді әрі пайдалы жемістермен танысамыз. Дайынсыңдар ма? Онда бастайық! Сәлем, мен алмамын. Мен тәттімін, қытырлақпын. Менде дәрумендер көп, тісті мықты, денені күшті етемін. Алманы жесек, ауырмаймыз. Сәлем, мен бананмын. Мен саған күш қуат беремін, жүгіруге, секіруге көмектесемін. Банан жеген бала, ширақ бала. Біз жүзімбіз. Миды жақсы жұмыс істетеміз. Есте сақтауға көмектесеміз. Сәлем, мен алмұртпын. Мен асқазанға өте пайдалы, денеңді жеңіл сезіндіремін. Сәлем, мен құлпынаймын. Менде дәрумендер өте көп, теріні әдемі, денені мықты етемін. Сәлем, мен апельсинмін. Менде С дәрумені өте көп, сондықтан мен сені суық тиюден қорғаймын. Бізді күнде же, біз пайдалы жеміспіз. Балалар, жемісті жиі жейік. Сау болайық, мықты болайық. Келесі видеода кездескенше.